Қазақтың біртуар ұлы, ғалым, мемлекет қайраткері туралы Оренбургский путь Ахмета Байтұрсынова атты монография жарық көрді. Алғашқы қазақ газетін шығарушы, Қазақстанның тұңғыш үкіметінің мүшесі және қазақ автономиясының халық ағарту комиссары Ахмет Байтұрсынұлының өмірі туралы Орынбор мемлекеттік педагогикалық университетінің доценті Татьяна Тугай монография жазып шыққан. Кітаптың тұсаукесері Мәскеудегі Ресей халықтар достығы университетінде өтті. Аталмыш монография Орынборлық Бәйтерек қайырымдылық қорының бастамасымен жарыққа шықты. Кітаптың қазақ тіліне аударылған нұсқасы жақын арада Варшавадағы түркі танушылар форумында таныстырылатын болады. Его творчество и его деятельность Ахмет Байтұрсынұлының шығармашылығы мен атқарған жұмыстары көбіне алаш қозғалысы жетекшілерінің бірі және Қазақстан тәуелсіздігі үшін күрескен қайраткер ретінде ғана зерттеліп келеді. Мен үшін ғалымның Орынбордағы ағартушылық еңбегін зерттеу ең басты мәселе болды. Туған елінің санасын ояту, оның өмірінің мәні болды. Біздің Орынбор қайырымдылық қоры көптен бері осы ағарту жолында жүр. Енді мына кітаптың дүниеге келіп отқанына себепкер біздің қор Бәйтерек болып отыр. Енді ойлаймыз, мына Ресей жерінде көптеген қазақтар аймақтарында, енді көптеген қазақтар қауымдастығы бар. Олардың бұл кітап білектерінде болмаса жүректерінде бір із қалдырады деген сеніммен осы кітапты біз жер жүзіне жариялап жүрміз.